ал меншік иелері шаһардағы тазалық жұмыстарына үлес қосуы керек әсіресе қыс мезгілінде өздеріне тиесілі жерді қардан тазартып оны қала сыртына шығаруға міндетті ал талап орындалмаған жағдайда бұл заңмен қудаланады осы ретте жергілікті полиция қызметінің мамандары рейттік шара өткізді тексеру барысында қандай заң бұзушылықтар анықталды келесі сюжеттен көрейік жыл басынан бері 614 заң бұзушылық тіркелген бұл түзімдегі 10 мекемеге қатысты әкімшілік қаттама толтырылып айыппұл салынды дейді мамандар салынған сомма көлемі 518 жүз тенгені ұрайды. Рейттік шаралар жоспарға сай жиі өткізіліп тұрады было наложено штрафов на сумму 518 восемнадцать тенге көлемінде айып теңге көлемінде салынды әрине біз осындай тексерістерге жиі шығып тұрамыз бұдан бөле тұрғындар да хабарласып шағымданып жатады қазірдің өзінде біз бірнеше мекемеге ескерту жасадық алдағы уақытта өде қаншалықты орындалатының бақылайтын боламыз ескере кету керек бұзушылық анықталған кезде алдымен тәртіп сақшылары тек ескерту жасайды белгіленген уақыт ішінде олқылықтың орны толтырылмаса онда айып бұл салынады мәселен бүгінгі шара барысында облыс орталығындағы аулалардың бірін дордаласқан, мына бір нысанның шатырдан ерген мұз құлайын деп тұрғанын байқадық меншік қар көлікті күтіп отырмыз деп сендірді кету бұл тек қыста ғана жүргізілетін жұмыс емес на постоянной основе у нас проводится данные мероприятия тексеру шараларын жи өткіземіз бұл тек қар тазалауымен шектелетін шаруа емес жаз да қаланың тазалығын бақылаймыз статистикалық көрсеткіштер бұл тұрғымен салыстырғанда еш өзгеріссіз ал жолдарды осы салаға жауапты пәтер иелерінің кооперативі мамандары тазалайды дейді жергілікті полиция қызметкерлері зұлқарнай ермұратұлы ниязбек смағұл ертіс ақпарат